оратор үшін тағы бір тараканның түрі, қажет емес мінездің түрі асығыстық. Асығып сөйлеу, асығып бітіріп тастау. Тез-тез айтып-айтып-айтып шығып кетсем. Жоқ, тоқтаңыз. Асығыстық бұл сіз күткендей нәтижеге апармайды. Тіпті кесілген салада болсын. Сондықтан сізге оратор ретінде сол сәтте, сол болып жатқан бүкіл мынау жағдайдан рахат ала біліңіз. Сіз бүкіл жан дүниеңізбен сол сәтте болыңыз. Сонда сіз асықпайсыз. Көп жағдайда бұл болашақтың өмір сүретіндердің мінезі. Осыдан кейін не істеймін, бір сағаттан кейін не істеймін, екі сағаттан не істеймін. Осылай өзін болашақта өмір сүреді, иллюзияда өмір сүре береді. Бұдан аулақ болыңыз. Осының кесірінен біз мынау нақ осы сәттегі өмірдің дәмін сезе алмай қаламыз. Түсінікті ғой?